Қайырлы күн достар, сіздермен бірге Әйгерім. Бүгін осындай күзгі салатын жасайтын боламыз. Жеңіл әрі оңай, үйдегі бар заттармен жасалынатын салат түрі. Сондықтан менімен бірге видеоның соңына шейін қараңыздар. Бізге керекті заттар капуста, сәбіз, тәтті перец, бір пияз және осындай горох керек, жасыл түрі. Капустаны ұзынша осылай солонка етіп турап аласыздар, жіңішкелетіп. Бір ыдысқа салып, жақсылап үстінен тұзымызды сеуіп, кішкене жұмсарғанша қойып қоямыз 15-20 минутқа. Қолыңызбен мыжғылап отырасыз ғой, мыжғылап осылай жұмсарғанша қойып қоямыз. Оған шейін сәбізімізді өткізіп аламыз теркадан, пиязымызды осылай ұзынша солонка етіп тураймыз, барлығын ұзынша етіп турап, тәтті перецімізді тураймыз да, қызып тұрған майға екеуін бірге қуырып алатын боламыз. Дәмі енді өте керемет дәмді шығады. Менің балаларым бұл салат балаларыма да қатты ұнайды, себебі ішінде осы жасыл горох болғандықтан жақсы көреді. Сіздер де жасап көрсеңіздер болады. Дәл менің рецептіммен бір жасағаннан сәтті керемет шығады және де күзгі салаты деп аталады. Дәмі өте ерекше. Қызып тұрған майымызға перец, пиязымызды үстінен екі штук чесногымызды қосып, осылай жақсылап араластыратын боламыз. Қызарғанша қараңыздар, түсінің барлығы шығып жатыр. Енді өшіріп, осы капустамыздың үстіне сәбізімізді қосамыз, оның үстінен қуырып әкелген тәтті перец пен пиязымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Осы жерде петрушка, укроп болса, свежий күйінде қосып жіберсеңіздер болады. Енді менде үйде болмағандықтан кинза қостым, және де осы жасыл горохты қосып, қолмен жақсылап араластырдым. Тұз, өздеріңіздің дәмдеуіштеріңізді қоса берсеңіздер болады. Мен тек тұзды қостым, және де кинзаны қостым, укроп болмағандықтан. Қараңыздар, өте дәмді әрі ерекше әдемі көрінетін, дастарханның сәнін келтіретін күзгі салаты сіздерге де ұсынамын. Дәл осы менің рецептіммен жасап көрсеңіздер, керемет болып шығатын болады. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, подписацияны басып, және де өздеріңіздің ойларыңызды комментарияға жаза кетіңіздер. Күзгі салаттарынан қандай салаттарды білесіздер, ойларыңызбен бөлісе кетсеңіздер болады. Осы салатты бір жасап көрсеңіз, келесі жолы үнемі жасап жейтін боласыздар. Барлықтарыңызға рахмет, каналға тіркеліп кеткен.